Қазақстандағы қазақтардың үлесі 70%-дан асты. Биыл жүргізілген ұлттық халық санағының алғашқы нәтижесі бойынша қазақстандықтардың жалпы саны 19 миллион 169 550 адамды құраған. Оның жартысынан көбі әйелдер екен. Отандастарымыздың 48,71% ер адам болса, 51,29% әйелдер. Жалпы халықтың 33,97% 17 жасқа дейінгі балалар болса, 19,172% 14-28 жас аралығындағы жастар. Қазақстандықтардың 59,15% яғни 11 миллионнан астам адам еңбекке жарамды деп танылған. Айта кетсек, 12 жыл бұрынғы санақ кезінде қазақ халқының үлесі 63% еді, демек 7%-ға артқан. Сонымен қоса 2009 жылғы халық санағының нәтижесімен салыстырғанда қазақстандықтардың саны 15%-ға көбейген. Осы санақтың көрсеткіші бойынша біз елімізде халық санының өскенін байқаймыз. Яғни 2009 жылғы санақ бойынша 16 миллионнан астам халық болса, қазір осы соңғы санақ нәтижесінде 2019 миллионнан асып отырмыз. Халықтың санағы өскен сайын, әрине ол ел экономикасына болсын, әлеуметтік жаңағы мәселелерге болсын тікелей әсер етеді.